Жолбарыс пен түлкі. Ертегі. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Бір күні жолбарыс сырқаттанып қалады. Әміршінің көңілін сұрау үшін оның үйіне барлық аңдар жиналады. Тек түлкі ғана келмейді. Мұны байқап қалған қасқыр жолбарысқа жүгіріп келіп, түлкінің сыртынан өсек айтады. Ашуланған жолбарыс күжілдеп, дереу түлкіні алып келуді бұйырады. Бұл хабарды естіген түлкі жолбарысқа өзі жүгіріп келеді. «О, құдіреті күштім! Сіздің мені көргіңіз келген екен, міне, алдыңызға келіп тұрмын», – дейді. «Әй!» – деп күжілдейді жолбарыс. «Барлық аң келіп, менің көңілімді сұрады, ал сен?» «Е, құдіреттім! Сіздің науқас екеніңізді мен барлығынан бұрын білдім. Содан сізге дәрі іздеп кеттім», – дейді түлкі. «Ә, солай ма?» – деп жолбарыс сабасына түседі. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.